некеге жеңіл қарау дұрыс па? Неке талаққа байланысты проблема ол. Былай айтқанда, жалпы үлкен бір проблема емес, бірақ жекелеген кісілердің арасында бар. Біздің мысалға мына Дін істер басқармасы болсын, Ансар орталығы болсын, ол жерге соңғы уақытта келіп, мен пәленбай жігітпен некелестім, тұрдым, ол ұнамағаннан кейін талақ берді, содан кейін басқа жігітпен тұрып атым деп, жекелеген мәселелер бар. Әрине, өкінішке орай деп айтуға болады. Қазір мысалға талақ мәселесіне байланысты үйленетін кезде өлердегі сөзін айтып, жақсы өлем, күйем деген айтып келетті, а талақ беретін кезде ұялы телефонмен талақты бере салады. Мысалға. Бұл да қазір мына муфтилер арасында мәселе болып жатыр. Ұялы телефон арқылы немесе интернет, WhatsApp дегендер бар, әлеуметтік желілер арқылы талақ беруге бола ма, болмай ма? Әлеуметтік желілер арқылы егер талақ берілетін болса, онда әлеуметтік желі арқылы үйленуге де болу керек. Солай ма, талақ пен үйлену мәселесін бөліп қарауға болмайды. Үйленуде адам қалай, былай айтқанда, орысша айтқанда, серьезно көңіл бөліп қарайды, талақ мәселесінде солай көңіл бөліп қалау керек. Ол жақсы нәрсе емес, былай айтқанда. Біздің қазақ халқымыз үшін жақсы нәрсе емес. Келіп жатыр, түсіндіріп жатырмыз. Көбінесе, былай айтқанда, жастар жаңағы мына радикализация мәселесі, егілуден бас тарту мәселесі сияқты талақ мәселесі де солай жеке кездесу арқылы шешуге болатынына біздің көздеріміз жетіп жатыр. Егер теологтар барып, жеке-жеке сол кім қандай кісіде проблема болып жатыр, соны тауып алып, немесе үйіне барып, немесе жаңа оңалту орталықтарына шақырып, Құраннан, хадистен соның зияндығы туралы жаңағы келтіріп, дәлелдерін айтса, ол азаматтарды қайтарып жұмыс істеуге болады. Соған біздің көзіміз жетіп жатыр. Ал егер жаңағыдай үстіртін қарап, жалпы бір уағыздармен шектелетін болса, бұл проблема әрине ол шешілмей жалғасып кете беруі мүмкін. Сол үшін ондай мәселелер енді мүлдем жоқ деп айта алмаймыз, бірақ жекелеген кісілер де бар, бірақ та біздің сол оңарту орталықтарына келіп, түсіндіру жұмыстары жүріп, соның нәтижесінде кейбір кезде біздер әкімшілік жазалар қолданып жатырмыз. Мысалға, жауапкершіліксіз қалдыру, немесе қыздың жаңағы аяғын ауыр етіп тастап кету, сосын олардың қыздың ата-анасымен сөйлесіп, жаңағыдай, ана жігіттер болашақта олай жасауға болмайды екен. Оның артында мысалға мына діни қызмет, діни бірлестік туралы заңға байланысты да бір шаралар қолданып, біздерге де бір әкімшілік жазалар бастап беріледі екен. Соны түсінсін деп арнайы шаралар жасалып жатыр.